Шатханова Нұрзат, Талас облысының Өзгөрш айылында жашайм. Үсен Бәгімбеков атында орта мектебінде оқуымын. Мен 2002 жылы туылғам, азыр 14 жаста. Жақсы көргендерім, оқуғанды жақсы көрем. Көчелі түйіп, жаратылыштың қоздығына сұтанып нәр бері бас. Әкі мен 14 жылы бізге бұл жақтан чоң су ташқыны келген. Бізге чоң қорқын ұшты жаратқан. Бұл жаққа чейін келіп, дөңгө чейін чыққаны қалған. Бұл жақта көпірі жана башқа нерселердің барын алып кеткен. Біз нәркі өткі өте албай, байланыш албай қалғанбыз нәркі жақменен. Шол бұл жақтың барын қаптап, жануарларда бұл жаққа келі өтті шалбай, айуай қиналғанбыз. Ал жерге дағы таштарды қоп, топырақ құмдарды төгішті. Бұл жерге да көпірі салышты. Жана бұл жерді де кеңейтіп, чоң жол қылышты. Біз нәрбер өткенге кенен болып қалды. Азыр болсы ұқтағанда дағы ұқтап, тынш тұрып қалдық. Бас жүргенде дағы бұл жаққа келіп кеткенде дағы еш неме жоқ, жақсы болып қалды да. Ашо, бар жақсы олды азыр. Кенен басып тұрып.